Оңтүстік Кореяда өтетін бизнес идеялар сайысының финалистері анықталды. Оған Қазақстан атынан 4 адам қатысады. Жалпы Орталық Азия елдерінен барлығы 70 жоба келіп түсті. 20 идеяны қазақстандықтар ұсынды. Еске сала кетейік, байқауды Корея қоры және Корея Республикасы Орталық Азия ынтымақтастық форумының хатшылығы ұйымдастырды. Қатысушылар Оңтүстік Корея мен Орталық Азия елдері арасында ынтымақтастықты нығайтуға бағытталған жобаларды ұсынды. Жеңімпаздар қараша айының 6-сында белгілі болады. Байқаудың басты жүлдесі 5000 ақш доллары. Бұдан басқа конкурстың барлық қатысушысы Оңтүстік Кореяның жетекші іскер кеңесшілерінің семинарларына қатысады. Қазақстан өкілдері медицина, өндіріс және логистика саласы бойынша тың жобаларды ұсынды. Олардың идеялары креативті, сондықтан қазылар алқасы жоғары бағалады. Барлық үміткерлер топтарға бөлінеді және финалда жүлделі орындар үшін жарысады.